Армысыз қадірлі көрермен, Жетісу арнасының эфирінде карантин хабары. Бүгінгі онлайн сұхбаттағы менің қонағым Талдықорған әуендері халықтық ансамблінің жеке дауыстағы әншісі Тиграхаут этно-рок тобының белді мүшесі, Жетісу өңірінің дүлдүл әншісі деп айтайын, Нұржан Ахметбеков. Нұржан мырза, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам, әбеке. Қалайсыздар? Шүкір аман есен. Сізді көргеніме қуаныштымын. Бізде. Карантин басталып, біраз болды кездеспегенімізге. Жалпы қай жақта жүріп жатырсыз? Жағдай қалай? Жағдай Аллаға шүкір деп айтайық. Көппен көрген ұлы той дейді ғой, енді еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын деген тілектеріміз. Осы Жетісудың жүрегі Талдықорған қаласындамыз. Карантин басталғалы бүгінгі дейін осындамыз. Әндеттен амансыздар ма? Бір-бір домалап тұрдық қой, әбеке, несіңіз ғой жүрмейді. Сізбен бізді тамашылап отырған көрермендерге, егер құпия болмаса, сол ем-домыңызды айта кетіңіз. Немен емделдіңіз, қалай жазылдыңыз? Енді шындығына келетін болсақ, басында түсінбей қалдық өзіміз. Сол бәлекет екен. Әншейін тұмау ма деп ойладық. Одан кейін кішкене бара-бара бой бермеген соң, бір екі жеңген бар. Медсестра болып істейді екеуі. Екеуіне барып сексен укол алдық. Өзіңіз бір домалап тұрғаннан кейін мына карантин, мына індет сізді қандай ойға жетеледі? Не түйдіңіз? Айналадағы біраз ағайындарымыз да кетті, таныс көз көргендер кетіп жатты. Сол кезде осы өмірдің сондай бір өткінші, адам баласының сондай бір әлсіз екенін сезінетіндей сондай бір ой түйдік. Былайша айтқан кезде, бір ауызбен айтқан кезде тәубамызға келдік қой. Біраз ағайын туыс достарың, дос-жараң бар. Енді біраз ағайындар, кейбіреулер профилактика деп тағы да бір өздерінше бірдеме істеп жатты. Өз басым кішкене болса да Аллаға бір табан жақындай түстік деген ойдамын. Дәл қазір қай жерде отырсыз? Қазір қайдасыз? Үйдесіз бе, қызметтесіз бе? Жарнама болып кете ме? Мен өзім 8 баланың әкесімін ғой, әбеке, білесің. Иә, білеміз ғой. Әрекет қыл батырым деп біздің Бейсен ағамыз да айтып кетті ғой. Сол кісі айтпақшы, әрекетке берекет, мынау Талдықорғанның автобус залынан бір асхана ашқан қалалы. Шақырамыз, есігі ашық, сол кішкене дырылдатып әлгі ыстық суын жүргізіп бірдемесін жасап жатқанбыз, және өздеріңіз хабарласып жатқаннан кейін осы жақтан нете салайық, ана үйде білесіз 8 бала маза бермейді ғой. Сонымен осы тыныш жерде ақыр. Берекесін берсін. Бұл енді өнер адамдарының барлығы карантин басталғанша дерлік той бизнеспен жасыратын несі бар, күнкөріс солай болды ғой. Бір жалақыға қарай алмайды. Сол мынау карантин уақытында той тоқтатпағаннан кейін осындай жеке кәсіпке ауысып кеттіңіз бе? Жоқ, бұрыннан бері ойда пісіріп жүрген дүние ме еді? Мен енді, әбеке, өзің білесің, енді той томалақты аса кәсіп етпейтін едім. Жалпы ағайын туыс достарын шақырғанда баратынмын. Баяғыда жас кезде жүрдік қой тойда, кішкене жас болып. Кейіннен осы сазгерлікті біраз қолға алғаннан кейін той жағын кішкене тоқтатқаным болған. Осыдан бір 3 жыл бұрын ба тоқтатқан едім. Енді той қазақтың қазынасы ғой, әр арасында барып тұратынбыз шақырған жерге. Бірақ жалпы кәсіп ретінде тоқтатқан едім. Сол кезден бастап ойлап жүрдім, әй, бірдеме домалату керек еді, баяғы Тұрсынбек айтпақшы, бірдеме істеу керек еді деп жүргенбіз ғой. Сол ойлап жүретін жаңағы ана логотип дейміз ғой, жаңағы өзіміздің кәсіби таңба ма екен. Сол етім ол деп бір логотип ойластырып, бұрыннан бір асхана ашсам деп, ана үйдегі жеңгелерің де қолынан іс келеді ғой. Ол менің бір ағам айтады, әй, мына Нұржанның әйел келініміз жай карточканы суға пісіре салса да тура дәмді қылады деп. Енді ол қолының берекеті шығар. Соған Алла тағала 8 бала бергеннен кейін сондай жар бұйыртып тұр ғой, әбеке. Соны қолданып жүрмейміз енді. Жақсы. 8 бала болғаннан кейін жеңгемді мойындайын дегенсіз ғой, деймін. Біз енді салсаң мойындау керек. Ал енді қазақилыққа салсаң кішкене бой бермейміз ғой. Сол екі ұрпақ пока жетіп келе жатырмыз әзірше. Енді қайда барамыз мойындамағанда әлі. Дұрыс, менікі әзіл ғой. Нүке, ар жағыңызда қазақтың қасиетті бір аспабы тұр, домбыра. Жалпы осы сіздің асханаңызда бұл домбыра үнемі ілініп тұра ма? Жоқ, бүгін біз сұхбатқа шығамыз дегеннен кейін бір сән болсын деп іліп қойдыңыз ба? Жоқ, менің
ойым абеке, әр қазақтың төрінде тұрғыр ғой домбыра. Әрине. Ол асықта болсын, ол қай жер болсын, төр ме, домбыра тұрсын. Облық қамшы тұрсын. Ол біздің атрибуттар ғой, ежелден келе жатқан. Ол бүгін емес, ежелден болды, тұр. Әне басын тұр, мен байлы біліп қойған. Мен енді домбыра, мен аса не демеймін өзім білесің абеке, бірақ арасында бір әуде тыңғырлап бұл қоңырын біздің қанымыздың генетикамызды бәрі мелодиялар ғой ол. Ал гитара деген ол бала кезден қадеттендікте сол естіраға кетіп қалдық. Мен өзім қалжыңдап айтамын ғой, сол кезде мен бір домбырам болған баяғыда. Бір Анчевел опаннан ұтып алып едім екінші орын алып. Сол домбырамды ағам мен әпкем талас тындырып тастаған еді. 90-шы жылдар ғой. Содан кейін біз гитараға кетіп қалдық та, әйтпесе осы кезде мына дүлдүрдің бейбіттердің анау Асқарбек Бақберген ағаларымыздың нөкшелері солардың жанында жүретін деп мүмкін дәстүр болған. Алла солай бұйыртқан шығар, сол эстрадалық әнші болып кеттік қой әреке. Әйтпесе домбыра деген ол біздің жарты бөлігіміз ғой. Енді дәстүрлі әнші болып кетпесеңіз де әлі де сол бейбіт ағаларымыздың, сол Бақберген ағаларымыздың сабында сол көште келе жатырсыз ғой. Карантин басталғалы бері өзі дауысымыз қатты шықпайтын да болып қалды ғой, жасыратын несі бар, төрт қабырғаға қамалдық. Енді сұхбатымызды бір әу деп, я домбырамен, я болмаса жаңа өзіңіз гитара деп айтып қалдыңыз, екі аспаптың бірімен бізді тамашылап отырған, сізді тамашылап отырған көрермендерге бір ән салып беріңіз, содан кейін сұхбатымызды жалғастырайық. Өткенде әбеке, Жангелді бауырымыз ғой екеуміздің де. Иә. Жангелді бір өлең шығарыпты. Сол өлеңін не бір ән шығарған едім. Карантин бәле болғалы тіпті ешқайда шыға алмай қалдық қой. Соның бас аяғына келтірген екен Жангелді. Сол әнді орындап берейін, кішкене барыс стилінде қабыл алыңыздар. Бір достарым думан түнге шақырды, көңілдері өлдірақ. Құрдастарым туған күнге шақырды, бар алмадым мен бірақ. Бар алмадым сол кештерге себепсіз, көңілдіме баурады. Бұл күндері маған сауық керексіз, көшкен бұлтым таудағы. Сағынбаған емеспін ғой оларды, жаным ылғи шөлдейді. Тек бір адам сағынбайтын болады, ал мен өйткім келмейді. Тек бір адам сағынбайтын болады, ал мен өйткім келмейді. Шулар тулар тамырларда өлеңім, ол тағдырым сабылыс. Қауышуға бара алмаған себебім, қажет болды сағыныш. Таңға жайып дүниеге тамсанбас, о не деген талғамым. Шақырғандар енді мені қарсы алмас, сен де күтпе арманым. Сағынбаған емеспін ғой оларды, жаным ылғи шөлдейді. Тек бір адам сағынбайтын болды, ал мен өйткім келмейді. Тек бір адам сағынбайтын болды, ал мен өйткім келмейді. Ай, бәрекелді, тамаша. Өмірдің өзі сағыныштан тұрмай ма? Қадірлі көрермен, уақыт бізді қалай қарай алыстатып жіберсе де бір бірімізді сағынайық, іздейік. Бауырларыңызға хабарласыңыздар, достарыңыздан қол үзбеңіздер, туыстарыңыздың қал жағдайын біліп тұрыңыздар. Расымен солай емес пе, Нүке? Бәрекелді әбеке, әрине сағынамыз ғой. Достарымыз бар, тай құлындай тебісіп өскен. Өмір жолымен әр салада жүр, биіктерде жүргені бар, ортада қатарда жүргені бар. Әр қайсысы болса да бізге ыстық қой. Енді одан бөлек бір туғандарымыз бар, көз көргендер бар. Осы мынау карантин кезінде ана жақта ана кісі қайтты, мына жақта мына кісі қайтты деген әңгімелерді көп естисің де есің аласың еріксіз өткенде. Жаңа 8 баланы айтып қалдыңыз. Құдай көп көрмесін. Мен жақсы естіп отырсыз ба?
Я мына сагынган бирөйлөр тагы да звондап жатыр. Басе токтоп калып жатыр. Я токтоп калып жатыр. Үйдөгү ул кызыңызды айтып калдыңыз. Алло. Жаксы, жаксы. Ой, бу хазганы кимдер жиберейин, мен мына жакта сухбат болуп жатып телевидениянын мен. Айнур сен келсе ана баарлар чыгарсын бизде. Мен мына жакта сухбат болуп жатып. Я кий бана балдар деп кетчи. Ай хутурлуп кийбен тирлип кетен ады экен мине. Көрдүң бе? Хабарласып жатыр. Ажебер абы. Жеңгем эмес па? А, жок, жок, жеңгем айтып. Жаңа үйдөгү ул кыздарды айтып калдыңыз. Үлкөнү нешеде, кишиси нешеде? Жалпы 8 баланы өсүрүү мына убакытта шыны менен ак кыйын кой. Кешеги аналарыбыздын өзү жетеүбүздү жетелеп сегизимизди сүйрөлөп жүрүп катарга коскан казак аналарындай мыкты адам жок деп эсептейм. Балапандардын жай күйү калай, сактык чараларын калай жасап жатырсыздар, окуу токуу калай болуп жатыр? Энди менин үлкөнүм 13ке толот, Алла кааласа мине. Кичинтайым эмчекте, кичинтайым ал 1 жашка келген жок, 8 айдан асты. Казыр алдарына карап жатыр го, энди чанамыз жеткенче тәрбие берип жатырбыз, алдыңғы қызылдар артқысына қарай сол арасында қарындастарыма тапсырып кетеміз. Жеңге екеуміз айтамын, мына кәсіптің шетінде кішкене кешке дейін қадағалап деген секілді. Жалпы сабақтарын қадағалап отырмыз, бірақ қиындықсыз емес әбеке. Бұл нәрсе кімге жеңіл келді дейсің, бәрімізге де қиын тиіп жатыр. Екеуі түске дейін оқиды, екеуі түстен кейін, үшеуі балабақшада деген секілді. Енді шапқылап жүрміз, Алла тағала сол 8 баланы бергеннен кейін соларды асырап бағатын бізге қуатты беріп қойған шығар бұйыртып. Шүкір, бірақ біздікі еркектердікі білесің ғой, әйтеуір сөз кішкене табыс табу жаны бір жер. Көбінесе мына үйдегі ақжаулықты аналарға, жеңге келіндерімізге кішкене қиындау түсіп жатқан ол сезіліп тұр. Ер аузында да былай ессіз жатырмыз. Бірақ енді Аллаға шүкір, мен үйде отырғанда айтамын бәйбішеге, ана соғыс болып жатқан мемлекеттерде де оқып жатыр ғой балалар. Иә. Жақсы, 20-да жалынатпаған 30-да орда бұзбайды, 40-та қамал алмайды дейді. 40-қа жетіп қамал алғаныңыз осы шығар. Бұны мен тоқтамасын. Оншақты ұл, моншақты қыз берсін сізге деген тілек айтайын. Қателеспесем, бір қызыңыздың есімі Жангелді Немеребаев ақынның Камелия өлеңі шығып, тіпті кітап болып басылған еді. Бір есімін Камелия деп бердіңіз, атадыңыз. Иә. Камелия қазір нешеде? Камелия қазір 3-тен асты. Бұның өзі де бір тарих екен, соны айтып беріңізші. Бұны әне Жангелдінің Камелия деген өлең шыққаннан бастап айтуға болады бұл әңгімені. Жәкең Камелия деген өлең шығарды, содан кейін бір отырыстарда оқып қалдым, не өлең шығарған едім деп. Соған дәрекелік деп қалдық, одан кейін бір түртіп қалды бір екі сөзді. Тағы бір отырыстарда оқып, содан бір жұмыстан бірге қайтып бара жатқанбыз, бір газетті ұстап қалдық қолға. Нұреке мынаның бір екі бетіне толып менің өлеңдерім шығып еді, оқи жүр деп. Сен үйге әкеп оқып отырмын. Үйге әкеп оқып отырып, жаңа Камелия деген әншейінде былай есіңе алмағанда оқыған кезде өзі бір шабыт ала қалатын сәттер болады ғой, кітаптан бір өлеңдер. Сол Камелия сондай бір үлді де, үйде бала шаға шу шу етіп жатыр, гитараны ала салып тыңғырлатып шығара салды. Бір 15-20 минуттың аралығында. Соныменен басы қасында жүріп, аранжировкасын жасадық. Сөйтіп ән дайын болған кезде, әлгі Камелия деген әннің тұсауын кеспекші болып, Жангелді Үшарал қаласында өзіміздің ауданымыздың орталығы. Үлкен концерт берді ғой, Үшаралдың Алакөлдің 90 жылының қарсында. Сонымен концертте міне Бақытгүл Әбенова әпкеміз ән айтып, міне енді Камелияны айтайын деп шығайын деп тұрмын. Бірінші рет орындалайын деп тұр сахнада. Әсермен тұрам, сол дәл сахнаға шығып бара жатқан кезде телефон қоңырау шалды. Алло десем, құтқарын ар жағынан, сенші қызды болдыңыз деп жатыр. Енді ана білесіз ғой, қанша бала сүйеді, әсер сенші. Әрине. Жыл өткен сайын, жас ұлғайған сайын оның бәріне сондай әсерлі қабылдайсың да, баяғы бірінші екінші балада әйтеуір салдырлап жүрдік қой. Сонымен сахнаға шығып кеттім. Сүйінші дедім, мына жақ гүр етті, сахнаға шығып кеттік, өзіміздің Шаралдың жұртшылығы. Шығып, ал ағайын, Сүйінші, міне жаңа ғана звондап, Сүйінші сұрап жатыр, қызды болдым дедім. Шу ете қалды.
Сомен айтып жатырмын, енді мына Камелия деп Жангелді өлең шығарды. Мен ән шығардым. Ана үйдегі келіндеріңіз міне өзінің қойған сұрағынан 10 күн асып кетіп туып отыр. Дән мен осы минутқа келіп отыр, Алла Тағала келіп отыр. Мүмкін ай қыздың атын Камелия деп қойсақ қалай болады? Бүткіл зал шулап кетті. Қой, қой болды міне. Камелия деген гүл өзі сондай бір асқақ кербез гүл екен. Иә. Екінің бірінің қолы жете бермейтін ана. Е. 11 градус аязға шыдап өсетін, қандай бір шыңда өсетін керемет гүл екен, таза, кіршіксіз табиғатта. Соған ырымды ырымшыл халықпыз ғой енді әке. Ырымдап бүкіл халықпен ан жерде шулап жатып, сол жерде атын қойып жібердік. Мен сөйткен камелиямыз қазір өсіп келе жатыр мен үш келеді. Тамаша. Сол кезде жеңгем ұл тумағанына қуанатын шығар, оның да атын бәлкім камелия деп қойып жіберер ме едіңдер? Ендеше, Нұреке, сол камелияға кезек берсек. Мүмкіндік бар ма? Әрине, әрине. Қадірлі көрермен, сіздердің келесі тыңдайтын әндеріңіз Жангелді Немеребаевтың өлеңіне жазылған Нұржан Ахметбековтің әні «Камелия». Қабыл алыңыздар, көтеріңкі көңіл күйде отырыңыздар, сөзін білсеңіздер бірге қосылып шырқаңыздар. Аққардың арасында тауда өшке таптаза шаң-тозаңнан аулақ өске Камелия ей тұғын гүлді көріп бір сәтке айырылып қалған есте Көп күлдер көркін оны кең келмеген Жерім сау неткен сұлу мен көрмеген Сағаға самал желмен ырғалғанда Менің де жүрегімді Oh, Камелия, жаралған ерек мүлді, сезімнен жараланған, жанымды қоректенді, жедермеді, өзіңе бекер мәлді. Сақырлы еніп келді Арудай ала тоғы күліп барсын Жүзіңмен жайдарланған сұрым самша Көзіндей жәудір қызды Өлдірмеген Жатқан жанарында тұнып тамшы О, Камелия, жаралған ерек мүлді Сезімден жараланған Жанды қоректенді Жетер меке өзіңе бекер мәлді Жетер меке өзіңе бекер мәлді Саған дейін сан түрлі мен өткен күн Өнеріңіз өрге жүзе берсін Арасында кішкене байланысымызға қарай үзіліп жеткен жерде болды. Ол үшін сіз бен бізді көрермен айыпқа бұйырмас деген ниеттеміз. Қадірлі көрермен, естеріңізге сала кетейік. Біз онлайн сұхбатта отырғаннан кейін интернет желісінің кейде баяу, кейде орнықты жұмыс дегеніне қарай дауысымыз үзіліп кеткен жағдай болса, айып етпесіңіздер, сіздерден кешірім сұраймыз. Шығармашылығыңызды айтып жатырсыз. Қазір қызмет қалай? Қай жерде жүріп жатырсыз? Сол Талдықорған әуендеріндесіз бе? Тигра хаут қайда?
Талдықорған әуендер орынша баяғыда енді онлайн жұмысқа мен де үйрендік. Бір-екі концертте де үлгердік, Аллаға шүкір. Енді Тиграхалт деген топ бұл көбінесе біздің репертуарымыз бәрі көп дайын. Жаңалықтар бар, бірақ соны көрсететін бір мүмкіндіктер кішіне тумай жатыр. Әрине, залдарға шоғырлануға тағы болмайды, біз өзіміз, өз басымыз жеті адамбыз дегендей. Бірақ тоқтап қалған жоқпыз, жақсы жаңа тың дүниелер бар. Биылғы жылға Венгриядан, Россия, Қытайдан үш жерден шақырып алған болатынбыз, былтырғы жылдары еще, осы өткен жылдары. Оған енді мынау пандемияға байланысты бәрі тоқтатылып қалды. Алла қаласа, болашақта ақырында дайындалып жатамыз. Нұреке, мен таппадым ба жоқ, сіз шынымен ол әлемде жоқсыз ба? Әлеуметтік желі деген әлемнен сізді көп көрмейміз. Себебі неде? Мен енді қазір керек шығар сол нәрсеші, әбеке. Оны көбісі менің айналамдағы осы әріптестер бәрі айтады. Сіз неге? Мен сол жаңағы желі деген нәрседен WhatsApp желісін ғана қолданам. Жұмыспен оның өзі қазір көп кірмеймін. Оған елді де үйретіп алдым, өзімді үйреніп алдым. Өте бір рахат. Мен еркіндікті жақсы көретін адамым ғой әлеке білесің. Көбінесе шетке тысқа шығып, жалпы шақырамыз деп тамағамыз деген сияқты. Бірақ жалпы өз басым маса жақтыра бермеймін. Бір кездер болған, әуелі 3 ай телефон ұстамаймын деп шешіп, 3 ай телефонды тастап кетіп едім. Бірақ телефонсыз болмайды. Сол мені ұстатты, айналамдағылар ұстатты. Әйтпесе, бұған қарсы емеспін бүтігелі. Бірақ өзімнің табиғатым кішкене аса жақсы. Біреу телефон шұқылап отырып, қаншама уақыт қойса. Жет өнерді бойыңызға аз деп білетін өте өнерлі азаматтардың, ағаларымыздың бірісіз. Сазгерлігіңіз, композиторлығыңыз тағы да бар. Мен осы сазгер деген сөзді айтсам, марқұм Кеңес Дүйсекеев ағам есіме түсіп кетеді. Ол кісі осы сазгер дегенге қарсы еді. Композиторлығыңыз бар, әншілігіңіз бір бөлек, серілігіңіз өз алдына. Осы өнердің бәрін бір бойыңызға жиыстырып жүргеннен кейін бұны халық та білу керек шығар. Ертең әлеуметтік желіден қол үзіп қалып, өнерлі Нұржанды жоғалтып алам, халықтан алыстатып алам деп қорықпайсыз ба? Енді Бауыржан Есебаев ағамыз айтып еді, керек адам іздеп тауға болады деп. Егер шынымен ақ сіздің өнеріңізді қадірлеп, соны естиін мен осы Камелия деген әнді, болмаса Сағыныш деген әнді естиін десе, желіде бар. Нұржан Ахметбек деп берсе шыға келеді. Менің анау Айбол деген досым ғой, интеграхалық. Ол кісі сондай жағынан мықты. Менің әндерімді бір видеосын жіберсем болды, жерге сақ қойды. Менің атымнан бір блог ашып қойыпты. Енді әреке, өздеріңіздің мынау телеарнамыз бар, Құдай бере саған Жетісу арнамыз. Өздеріңіз де барсыздар, сіздерге жиі қонақ болып жүреміз. Той томалағымыз бар жаңағы ара-арасында ағайын туыста. Тіпті мақұрым, тіпті кірмейтін емес, кіреміз енді. Инстаграм ашып қойғанбыз, бірақ сондай бір активный жаңағы осы бір не емеспіз, бірақ дәмді дүние болса кіріп жатамыз енді, салып жатамыз арасында. Жетісу телеарнасы деп қалдыңыз, қай хабарларды үзбей көресіз? Болмысты көріп отырам, енді өтірік айтпайын, кешкі жаңалықтарды көріп отырам. Жалпы біз қазір телевизор көруге сондай көп уақытымыз жоқ, өйткені 8 бала көрсетпейді ғой сол жоқ. Ал енді мен өз көбінесе осы желіден, желі болғанда жаңағы YouTube арнасынан шетел жаңалықтарын, анау Ресей жан жақтағы жаңалықтарды бақылап қарап отырамын, өзіміз қазақтың жаңалықтарын. Көбінесе телевизор мынаған қарағанға уақыт жоқ. Бір жағынан өзімді қатты жақтырмаймын әсіресе. Баяғыда. Дұрыс айтасыз, ол ойыңызбен де келісемін. Енді Нұреке, енді менің білгім келгені осынау композиторлықты және жаңа өзіңіз айттыңыз, мынау батыс өңірінде қазаққа бартты таныстырған табылды досым деген ағамызды жақсы білесіз. Иә, жаңа барт стилінде деп те айтып қалдыңыз. Аспаптарды ойнай бересіз, осының барлығының оқуы тоқуы болуы керек қой. Сіз кімнен тәлім алдыңыз, сіз қайда оқыдыңыз, қай жерден білім алдыңыз жалпы? Мектепте де анда-мында қашып жүріп, сол 11 жылды бітірдік. Қашып жүріп, ұстаздарымды көріп отырғанша. Бірақ тіпті сондай емес, ал енді жалпы былай музыкальный ешқандай ешқай жерде оқымаған мен. Дипломыңыз жоқ? Диплом жоқ менде. Гитараны көшеде жүріп үйрендік ағаларымыздан. Домбыраны да сол бір кісідей айтып көшеде жүріп үйрендік. Жалпы сазгерлікке де бір кісілер ағаларым сұрап отырды ғой. Әнді қалай шығарасың, нота білмейсің ғой дейді.
жүрөк бар. 99% еңбек, 1% гана талант жеткиликти деп. Тау халкынын мындай макалы бар экен. Киши халыктарга үлкен канжар керек деген. Балким Нуржан да үлкен сахнада жүрүп казакка будан да артык таанымал болуу үчүн балким аядай гана Жетсу өңүрүнүн орталыгы Талдыкорган каласынан чыгып үлкен калага кетүү керек чыгар. Оюңузда болгон жок па? Негизи ал ойдо бар гой. Мен өзү өнөр мектептен кийин өнөр жолун Алматы шаарында баштадым гой. Алматы шаары мен үчүн ыстык. Сагынам көп көрмөсөм. Мисалы, карантинден кийин барып бир 10 күндө жатып кайттым өткөндө. Жайып аралап халкы бир бөлөк. Мына Алматы деген каланын өзү бир сыйкырлы кала гой. Сол жакта кабакта иштедим мен 5 жылдай. 5 жылдан астам убакыт кабакта иштедим. Сол жакта ана бир декер коруп бизде Миладзе болуп жүрүп, бирде тагы бирөө болуп жүрүп, канчама информацияны, канчама мелодияны мына жүрөктөн өткөздүк. Сол жыйналган информациянын бәрин өзүбүздүн жүрөгүбүздөн. Энди Нуржан Ахметбектин әуені кылып чыгып аткан чыгар азыр бүгүнкү таңда. Энди болашакта ой бар әрине. Өйткөнү чыгармашылык адамына Талдыкорган кишкене тарлык эдетин чыгар деп ойлойм. Әрине, нуке, энди сиз бен биз бүгүн сұхбаттасып отурмуз, сырласып отурмуз, ән чыркап жатырбыз, алты шекти сөйлөттүңүз. Ар жагыңызда турган эки шекти сөйлөтпөсөк казактыгыбызга сын болор. Домбырага колка салып бир ән сурасам мүмкүндүгүбүз барбы? Ән тыңдауга. Жана ордуңуздан туруп ала берсеңиз де болот. Қос шектің бірін қатты, бірін сәл-пәл кембұра, нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деймізде, кейде домбыраны сол төрге іліп қою үшін ғана арналған аспапсынды қарап қаламыз ағайын. Сіз үйіңізде ілініп тұрған домбыраны соңғы рет қашан құлағын бұрап, күйін келтіріп, ән салдыңыз? Егер домбыраңыз болса, міндетті түрде оны үйдегі өсіп жатқан ұл-қызыңызға насихаттап, тіпті тарту білмесеңіз де, ойнау білмесеңіз де, ыңылдап арасында ән салып қойғаныңыз да жөн шығар. Кезек қазақ домбырасында бірге тыңдайық. Әбен Дәуренбековтің сөзіне жазылған Жангелді Немеребаевтың әні. Ал кеттік. Ала гүл жаққа барғанбыз, аққулар ұшып кеткенде, алдыңда сенің арманбыз, айналғым келген көктемге, өлдіргенге де барғанбыз, өлімдіп әбден кеткенде, алдыңда сенің арманбыз, аунағым келген көктемге, арман. Арманым болған арай гүл, жанарымды өскен бір сымба, қабағыма дау қарай жүр, сыр айтсын десең сылқым ба. Қабағыма дау қарай жүр, сыр айтсын десең сылқым ба. Шымырлап аққан сырым бұл, жүректі жарған жаралы, арманбыз қайда болыңдыр, көрінбей кетіп барады. Арманбыз қайда болыңдыр, көрінбей кетіп барады. Арманым болған арай гүл, жанарымды өскен бір сымба, қабағыма да қарай жүр, сыр айтсын десең сылқым ба. Қабағыма да қарай жүр, сыр айтсын десең сылқым ба. Әй, бәрекелді. Өзіңіз енді арасында. Тамаша. Нұреке, мынау карантин уақытында бір жадыратып тастадыңыз жанымызды. Үлкен алғыс айтамыз. Қашанда қазақ өнерін қалықтата беретін сізде азаматтар аман болсын. Мынау індеттен ертерек құтылып, еліміз аман, жұртымыз тынышта, сіздің әсем әуеніңізге дала гүлдері ырғалып тұра берсін деген тілек айтайын. Сізбен бізді тамашалап отырған барша Жетісу телеарнасының көрермендеріне дәл қазіргідей ел басына күн туған қиын сәтте айтарыңыз болса рұқсат.
Енді қазақ айтады ғой, қорқсаң Құдайсыздан қорқ дейді. Осындай сынақ сәттерде Алла Тағаламызды, жаратушымызды есімізге алып жүрейікші керек. Аллаһты ұлықтай жүрейік. Қазақ екенімізді ұмытпай жүрейік. Елдің сырты жаудан, іші даудан сақтайтын бір жаратушы иеміз. Айдарым сол, ұлымызға дұрыс тәрбие берейік. Бұның бәрі өткінші, бұның бәрі сынақ. Сынақтан өте білейік. Сабыр келтірейік. Ел ағаларымыз аман болсын. Өсіп келе жатқан қара көз кішкентайларымыз аман болсын болашағымыз. Сізбен бізге Алланың берекеті жаусын. Айтқаныңыз келсін, аман болыңыз. Қадірлі көрермен, мен сіздермен бүгінше қоштасамын. Ертеңгі түнгі 23:00-де, яғни дәл осы уақытта Өктем Алтаев менде сұхбатта қонақта болады. Бірге тамашалаңыздар, келесі кездескенше.